Так, бәріңе ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге бұл мен, Бека. Достар, бүгінгі видеода, достар, мен сендерге әлемдегі ең керемет бай аккаунттарды көрсететін боламын. Сендерге видеоны лайктарын басып, арнаға тіркеліп кетіңдер, достар. Және де, достар, мен 98% адам без подписки қарайды екен. Өтініш, осыны 90-ға түсіріп беріңіздерші. Ол үшін сіздер арнаға тіркеліп, лайк басуларыңыз керексіздер, достар. В общем, мен сіздерге сендім, короче. Достар, енді видеоға келетін болсақ, мен сіздерге ең керемет аккаунттарды көрсететін боламын. Так, осы енді біздің ең бірінші аккаунтымыз. Енді айдин қоятын болсақ, енді ема, достар, Бразилияның авасы бар ма, не, Фри Фаерда? Ема, прикиньте, достар, мынаның авасында Бразилия өзінің елінің авасы тұр. Ема, достар, просто потолок қой мынау деген. Еба, бізге Қазақстанның да авасын шығарса, зор болар еді, достар, иә, прям четко кететін еді. Енді аккаунты деген керемет бұл баланың да, достар. Енді, иә, қарасаңыздаршы, енді 63 мың лайк бар. Қанша пропуск алған десеңіздер, достар, бүткіл пропусктарды алып келе жатқан екен. Енді ема, достар, Бразилияның авасы бар ма, потолок қой мынау деген. Еще 84 уровень, бүткіл жақта эксперт екен, рейтингте де эксперт, бұл рейтингте де эксперт екен, достар. Енді просто потолок қой. Ема, Қазақстанның да сондай авасын шығарса, зор кетер еді. Прям бәріміз сол Қазақстанның авасын қойып алып жүретін едік қой ше. Мә, енді тез тез шығарса екен енді Қазақстанның авасын. Енді сондай болды, достар. Қанша катка ойнады десек, енді қазір, так, успехи кб. Ема, достар, отрядтан 27 мың катка, дуодан 4000 катка, солодан 3519 катка ойнаған жайы бар екен, достар. В общем, енді екінші аккаунтымызға келетін болсақ, енді екінші аккаунтқа келетін болсақ, енді осындай аккаунт 5 сағат бұрын ойнаған екен. Енді кіріп қарайтын болсақ, изучить етіп, че то, достар, менде пинг болып жатыр, е мое, интернет ұстамай тұр. Так, аккаунтым осындай екен. Енді өйстіп келді. Ема, достар, мына футболкасы бізде жоқ қой әлі, әлде шығып қойды ма? По идее, шықпады, иә. Мына футболкасы мен көзіндегісі, по идее, шықпаған әлі бізге. Если мен білетін болсам, по идее, шықпаған. Мына көзімен ше, мына көзіндегі бір не еді, бір жіппен байлап қойған ғой. Және мына футболкасы, по идее, әлі бізге шықпаған ше. Ема, достар, ойбай, мен не, аккаунттан шығып кеттім ғой. Так, потолок қой мынау деген, достар. Еще 71 мың лайкі бар екен, 85-ші уровень екен. Қанша пропуск алған десек, бүткіл пропусктарды алып келе жатыр екен, достар. Енді потолок мынау деген. Енді рейтингтан болса, эксперт екен, 54 мың очкосы бар екен. Қанша катка ойнаған десек, достар, просмотр, успехи кб. Ема, достар, отрядтан 190, ой, 1995, дуодан 472, солодан 17 катка ойнаған екен, достар, иә. Так, енді, достар, біз төртінші аккаунтымызға, әлде үшінші аккаунтымызға, білмеймін, ұмытып қалдым уже. Енді оның ID осындай, ID, қарап кетіңіздер. Енді Сұлтан Прос деген, короче. Так, че то қуып жатқан несі мынау? Ей, ё-моё, достар, ей, мынау шығып кеткен несі? Қазір басынан жазайықшы айдин 162 02, ой, жоқ, 07 ғой, по идее, 07, ей, 07 002. Вот, достар, енді осындай Сұлтан Прос енді аккаунт, достар. 10 сағат бұрын ойнаған екен, кеше ойнаған екен. Енді друзья тастап, енді қазір сет қуып жатыр. Енді кіріп қарайтын болсақ, достар, бұл аккаунттың ерекшелігі бұлардың несінде ғой, короче, пропусктарына қарасаңыздар, достар, 55 мың, 50 мың, 40 мың, 47 мың, 30 мың ала берген ғой, достар. Еще қараңыздаршы, достар, 925 мың лайкі бар ғой, почти 1 миллион лайк қой мынау деген, достар. Енді сетінің өзі айуан ғой, қараңыздаршы, достар. Енді келін алып қарасам, шығасың ба деп тұр ғой примерно. Енді қанша катка ойнаған десек, енді че то қуып жатыр интернетім, че то мен успех кб. Так, достар, ей, мынау не болып кетті? Так, отрядтан 2900 катка ойнаған, дуодан 429 катка ойнаған, ал солодан болса 891 катка ойнаған жайы бар екен, достар. Так, енді осындай аккаунт, достар. Енді прям потолок. 6 жыл ойнаған екен еще, достар, прикиньте, 6 жыл ойнаған ғой, достар. Так, достар, енді біз соңғы аккаунтымызға келдік. Бұл аккаунтты көрсетпей жатып, сендер арнаға тіркеліп, лайктарын басып отырыңдар, достар. Енді давайте, енді осындай аккаунт, енді 30 күн бұрын ойнаған екен, Free Fire тастап кеткен. Енді аккаунтына қарап кететін болсақ, енді просто бұл аккаунт енді потолок аккаунт қой, достар. Просто аккаунтын банға жіберген ба, әлде Free Fire ойнамаймын болды деп тастап кеткен ба, бір бәле, достар. Енді пропусктан бүткіл пропусктарды алып келе жатыр ғой, алып келе жатқан еді, достар. Енді білмеймін, Free Fire тастап кеткен екен. Енді осындай аккаунтымен хотя бы аккаунт сатып жібермей ма, иә, немесе маған берсе болады ғой, мысалға ше. Енді Негізі бүткілінен ше, рейтингтан да, рангтен де мастер болып келе жатқан бала екен. Енді, достар, білмеймін, аккаунты банға жіберген ба, әлде өзі Фри Фаер тастап кеткен ба. Сонда енді просто потолок қой. Аккаунтын қарасаңыздаршы, 82-уровень, 48 000 лайк бар. Енді, по идее, көрсететін ештеңе жоқ енді мына аккаунтта. Енді 5 жыл ойнаған екен, 5 жыл ойнап, Фри Фаер тастап кеткен екен, достар. Енді мына обидно ғой, достар, иә, по идее, обидно ғой. Так, енді, в общем, осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңдер, достар. В общем, жігіттер, всем пока, короче.